Тариф неге өсе береді? Коммуналдық төлемақыны белгілеу жұмысы ашық жүргізілуі тиіс. Бүгін Қостанайда Қазақстанның халықтық коммунистік партиясының бастамасымен осы тақырыпта дөңгелек үстел өтті. Басқосуға арнайы шақырылған монополист компания өкілдері келмеді. Тек тарифтің қандай негізге сүйеніп жасалатыны жайлы ресми құжаттар жіберіпті. Партия өкілдері енді осы құжаттарға сүйене отырып, сараптама жасап, өз ұсыныстарын үкіметке жолдауды жоспарлап отыр. Посмотреть, насколько обоснован. Коммунистер осы тақырыпты жыл сайын көтеріп келеді. Тариф бағасы неге өсе береді? Тәуелсіздік алған жылдар ішінде коммуналдық төлемдер бағасы ешқашан арзандаған емес. Неге олай? Міне осыған назар аудару қажет.